жакын болуп, жарыкка чыгатындыгын сол кезде билген. Үлкен баяндамасын көрдүк. Сол баяндамасында ол алаш армиясын куруу жөнүндө үлкен осы сөздөрдү айтып, саясий кайраткер ретинде онун танып турмуз. Мағжанның өзінен сенсация іздейтін адамдар көп қой. Әсіресе қазіргі жастардың арасында. Қазақтың бірлігі мен алаштың азаттығы үшін күрескен танымал тұлға. Оның күрескерлік өмірі мен шығармашылығы кеңес кезеңінде кісенде болды. Мағжан Жұмабаев жайлы Әулет бағдарламасында.